Oğlum qayda? Balam qayda menin? Ha? Niye? Cevap veresin mi şoppa? Onu bırak bitken, senin adamların. Ben onu bileyim. Ya, eğer de bir saatin içinde, ben onun da әкелмейтін болсам, мен өз-өзіме жауап бермеймін, түсінікті ме? Түсінікті ме, дейін саға! Мен сіздің не айтып тұрғаныңызды түсінбеймін. Данияр! Әсел Оразқызы, жағдай былай. Сіздің мұнда қамауға қалғаннан кейін, бұл кісінің баласы ұрланған. Оның істеген сіздің адамдарыңыз екенінде толық негіз бар. Мен бұл сұрағыңызға жауап бермеймін. Адвокатыма сөйлесіңіз. Бір екі сағаттан кейін бұл жерден шығуым керек. Сотта естірміз. Сіз мені дұрыс түсінбедіңіз. Біріншіден, сізді ешкім құтқарып алғысы келмейді. Екіншіден, адвокатыңыз саусағын шында көтерген жоқ. Ал үшіншіден, жақтастарыңыз сізді баяғыдан ұмытқан. Сондықтан, баланы табуға көмектесіңіз. Жарай ма? Әсел. Көмектесің шымаған. Өтінем. Менің балым ауырады. Аутизмге шалдыққан. Менің өмір жанында болуым керек, түсінемісіз? Әйтпесе ол өліп кету мүмкін. Мен шынымен де сіздің ұлыңыздың қайда екенін білмеймін. Солай ма? Бітті. Бітті. 3 минуттан соң сіз өлесіз. Жүрегіңіз тоқтай, тынысыңыз тарылады. Сіз не ектіңіз оған? Маған енді бәрі бір. Не істесеңіз, оны істеңіз. Тұтқындайсыз ба, тұтқындаңыз. Мінекей. Бұл қылмыс қой. Бұл кісі өлтіру ғой. Иә. Сіз маған жауап берсеңіз, мен сізді құтқарамын. Науды қайтаратын дәрі. Бері алып келіңіз бе? Бермеймін. Бері келіңіз бе? Әуелі жауап берсін. Жауап бер. Сізге не керек? Бересіз бе, жоқ па? А? Жауап бересіз бе? Я. Шынымды айтам. Сіздің әйеліңіздің өліміне менің ешқандай қатысым жоқ. Шыныңызды айтыңыз. Шыным. Ол Тұрсыныңызы. Сізден кек алу үшін солай жасады. Ал ұлыңыздың қайда екенін мен білмеймін. Сенің іші маған. Тұрсынды іздеңіздер. Бәрін білетін сол. Данияр, жүріңіз. Балаңызды іздейік. Мен сізге сенемін.